Right there on top of the moon. We could sit and do nothing. Эй, жегесіңдер, мен Абисон. Бүгінгі видеода біз әрбір ютуберде болу керек 5 топ, короче, топ 5 приложениені сіздерге айтатын боламын. Егер видеоны ұнаса, лайк басыңдар. Ал кеттік. Бесінші орында бұл анимати текст алады. Осы видеоның алдындағы интроны дәл осы приложениемен жасауға болады, яғни қатты күшті деп айта алмаймын. Ал төртінші орында тұрған ол InShot. InShot'тың арқасында біз өте керемет фоторедактор немесе видеоредактор жасай аламыз, превью немесе монтаж жасай аламыз. Ал үшінші орында тұрған ол Pixel Lab. Оның арқасында біз керемет фотошоп немесе превьюлар, тағы да фоторедактор жасай аламыз. Ал екінші орында тұрған ол KineMaster. KineMaster арқылы біз өте керемет сапалы монтаж жасай аламыз. Мысалы, мен дәл осы видеоны осы KineMaster арқылы дыбыстап, короче, монтаждап отырмын. Ал бірінші орында алып тұрған ол творческий студия. Ол арқылы біз каналымыздың әртүрлі статистикаларын немесе каналымыз туралы ақпараттар немесе тағы да видеомызға превью қоюға болады. Дәл осының превьюін мен осы творческий студия арқылы қойдым және де статистикасын қарап отыруға болады, с подписки, без подписки деген сияқты. Ал осымен видео аяқталды. Міндетті түрде лайк басып, арнаға тіркеліп, комментарий жазып кетіңдер. Көп адам лайк басуды ұмытып кетеді екен, сол үшін дәл қазір лайк басуды аямайық. Ал сендермен болған Абисонг. Давайте, жиги. Ауырма, детка, соскасың, детка, родная, детка, керілме, детка, қыздарың кетті, не болып кетті, бас ауырып кетті.